Саламатсыз ба. Әлемдік өркениеттер пәндер бойынша дәріс тақырыбы қазіргі заман өркениеті. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты қоғамдық прогрестің жедел дамуының техникалық алғы шарттары маңызына, ерекшеліктеріне мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Индустриалдық өркениеттің пайда болуы және оның ерекшеліктерін анықтау. Информациялық қоғам және дүниеге көзқарастың қалыптасуының ерекшеліктері туралы тарихи деректер арқылы студенттердің көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Бағалау критерия. Ғылыми-техникалық революция ұғымына анықтама беріп, процесті сипаттай алады. Ғылыми-техникалық революция даму бағыттарын біледі, түсіндіре алады. Ғылыми-техникалық революция ғылым мен техникалық дамуындағы сапалық жаңғыру кезеңі. Ол қоғамның өндіргіш күштерінің түбегейлі өзгеруіне алып келеді. Оның нәтижесінде индустриалдық қоғам постиндустриалдық қоғамға түрленеді. Ғылыми-техникалық прогресс ғылым мен техниканың бірегей, бірін-бірімен сабақтаса біртіндеп дамуы. Құрметті студенттер, осы слайдта ғылыми-техникалық революцияның басты белгілері, құрамы, бағыттары көрсетілген. Назар аударыңыз. Ғылыми-техникалық революция жағдайында өндірістің негізгі даму бағыттары. Бірінші – электрондандыру. Екінші – кешенді автоматтандыру. Үшіншісі – энергетикалық шаруашылықты қайта құру. Төртінші – жаңа материалдарды өндіру. Бесінші – биотехнологияның қарқынды даму. Алтыншысы – ғарыштандыру. Құрметті студенттер, осы слайдта электрондандыру көрсетілген. Компьютер, ноутбуктар. Назар аударыңыз. Электрондандыру. Адам әрекетінің барлық салаларында электронды есептеу техникасы құралдарымен қамтылу. Құрметті студенттер, бұл деген кешенді автоматтандыру. Назар аударыңыз. Кешенді автоматтандыру пайда болуына байланысты мүмкін болды. Өнеркәсіптік роботтардың паркі ең ірі елдер, бұл деген Жапония, Америка құрама штаттар, Германия, Италия, Франция, оңтүстік Корея. Мысалы, Жапония өнеркәсіптік роботтар саны бойынша әлем елдерінің алдында, сонымен қатар өндірістік қамту бойынша да алда. Энергетикалық шаруашылықты қайта құру. Энергияны үнемдеу, отын энергетикалық тиімгерімнің құрылымын жетілдіру, энергияның жаңа көздерін, күн, жел, толысу қайту, жер қонауының қуаты, атом қуатын неғұрлым кен қолдану негізінде жүзеге асуда. Жаңа материалдарды өндіру. Ескі конструкциялық материалдарға талаптың күшею, сонымен қатар қызуға төзімділік, үйкелуге төзімділік, биологиялық ыдырау сияқты қасиеттерді алдын ала берілген жаңа материалдар пайда болуы. Биотехнологияның қарқынды дамуы. Биотехнология өнеркәсіп өндірісте тірі ағзаларды және биологиялық үдерістерді пайдалану, ферменттерді, дәрумендерді, амин қышқылдары, антибиотиктерді, тағы микробиологиялық синтезендеу. Биологияның дамуы адам заттың жаһандық проблемаларын, азық-түлік, энергия, минералды ресурстардың жетпеушілігі, денсаулық сақтау және қоршаған орта жағдайын жақсарту мәселелерін шешуге мүмкіндік береді. Құрметті студенттер, осы слайдта ғарыштану. Тағы бір ғылымды көп қажет ететін саланың аэро ғарыштық өнеркәсіптің дамуына алып келді. Осымен байланысты жаңа материалдар, аспаптар, металл қоспалары пайда болды. Құрметті студенттер, бұл слайдта ұлттық идея және
модернизация процессы көрсетілген. Құрметті студенттер, осы слайдта ғарыштану процессы жаңа конструкциялар көрсетілген. Құрметті студенттер, кешенді автоматтандыру, электрондандыру нәтижесінде қоғамда қалыптасатын қолайлы және қолайсыз құрылыстарға мысал келтіріңіз. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, ұлттық идея және модернизация арқылы Қазақстанда Астанада өткізілген 2017 жылы Экспо 2017 көрмесінің басты тақырыбы ретінде болашақтың энергиясы атты тақырыпты ұсыну себебі. Ол деген ең алдымен баламалы энергия көздерін дамытуды қоса алғанда энергетикадағы сапалы өзгерістер жолымен оны тасымалдау тәсілдерін іздестіруге бағытталғаны болып табылады. Екіншіден, орнықты энергияның жабдықта осы күнде жаһандық көлемдегі негізгі мәселе болып саналады және оның шешу экономикалық өсімді қамтамасыз ету және қоршаған ортаға келер зиянды төмендетуге септігін тигізеді. Үшіншіден, Қазақстанның бұл тақырыпты таңдауының басты негізі еліміздің дәстүрлі энергетикалық ресурстарын елеулі қорына ие болып отырып, баламалы энергия көздерін пайдалану жөнінде шараларды дәйекті түрде қабылдауды және жасыл экономика құрып бағытын ұстанғандығы. Құрметті студенттер, Экспо 2017 иесі 2012 жылдың 22 қарашасында Францияның астанасы Париж қаласында Экспо халықаралық бюросы бас ассамблеясының 152 сессиясы барысында белгілі болды. Астанада өткен Экспоның тақырыбы «Болашақ энергиясы» болды. Сарқылмайтын энергия көздеріне жататын күн сәулесі, жел, жер асты сулары арқылы энергия алу болашақта адам затқа қажетті ресурс түрі болады деп ойлаймыз. Жасыл инновациялық инфрақұрылым үшін, жасыл экономикаға өту үшін, құқықтық және институциялық негізін құру үшін бизнес, ғылым мен билік күштерін шоғырландыру болады. Құрметті студенттер, осы слайдта 2017 жылы Астанада болған Экспо Future Energy энергия будущего болашақ энергиясы деп аталатын. Рефлексия жасаймыз. Құрметті студенттер, осы сұрақтарға жауап бересіз. Енді мен білемін. Ғылыми-техникалық революция мен ғылыми-техникалық прогресс не екенін. Ғылыми-техникалық революцияның маңыздылығына жауап береміз. Ғылыми-техникалық революция және ғылыми-техникалық прогресс айырмашылығына дискуссия жасайсыз. Бағалау критерияларға жауап бересіз. Назар аударыңыз. Қоғамның негізгі типологиясына келсек, дәстүрлі қоғам аграрлы революция нәтижесінде көптеген әлеуметтік орталыққа бағынатын мемлекет абсолютті монархия, құқықтық және білім институттарын қалыптасу, жазба тілден пайда болу мен моногамиялық отбасының пайда болуы, қоғамдық сатыда жоғары тұрған элитарлы басқару, өзіндік пайдалану экономикасы, товар алмасу және тағы басқалары жатады. Индустриалды қоғам. Индустриалды қоғам революция негізінде үш әлеуметтік экономикалық заңдарды жүзеге асырды. Уақытта үнемдеу, қажеттілікті көтеріп асыру және еңбек алмасу. Постиндустриалды қоғам 1962 жылы Даниэл Белл постиндустриалды қоғамның келуі немесе информациялық қоғам деп атауға болады. Постиндустриализм сөзінің мағынасын постиндустриалды қоғам сөзі мағынасын ашып береді. Постиндустриалды қоғам 1962 жылы Даниэл Белл постиндустриалды қоғамның келуі немесе информациялық қоғам деп атауға болады. Құрметті студенттер, осы слайдта Даниэл Белл зерттеушінің кітабы «Грядущее постиндустриальное общество» постиндустриалды қоғамның келуі деп аталады. Құрметті студенттер, американ социологы Даниэл Белл.
грядущее постиндустриальное общество, опыт социального прогнозирования. 1973 жылы жарық көргені көрсетілген. Назар аударыңыз. Американ социолог Даниэл Белл постиндустриалды қоғамды анықтайтын келесі факторларды көрсетті. Қысқаша сипаттама берілген осы слайдта. Назар аударыңыз. Постиндустриалды қоғамның негізгі жетістігі демократиялық процестердің азаматтық қоғам құндылықтары ролін арту, жұртшылдықтың әлеуметтік экономикалық жағдайын жақсарып, тұрмыс деңгейін өсуі болады. Құрметті студенттер, постиндустриалдық қоғамның теориясы көрсетілген. Осы кестеге сипаттама беріп, назар аударыңыз. Алайда постиндустриалдық қоғамда ұлт тілін, төл мәдениет пен өнерді сақтау аса қиын болмақ. Бұл қоғамда барлық тауқыметтер өзінен өзі шешіледі деген болжам негізсіз. Осыған орай постиндустриалдық қоғам ұғымен үндес ақпараттық қоғам термині кеңінен қолданыс тапты. Егер постиндустриалдық қоғам индустриалды революция нәтижесі болса, онда постиндустриалдық қоғам информациялық революцияның нәтижесі болады. Құрметті студенттер, осы слайдта 20-шы ғасырда пайда болған техницизм деген осы ұғымына қысқаша сипаттама берілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, қазіргі заманда информация негізгі байлыққа айналып барады. Оның ерекше белгілері жер мен капиталға қарағанда ол шексіз, бәріне де қолайлы және қолданған кезде азаймайды, арзан. Ал оны сақтау және жөну қиынға түспес, ал бұл оның өнімділігін арттырады деген. Құрметті студенттер, демократияның дамуы Олвин Тофлер ғылым көзқарасы бойынша жеке меншіктің орнына корпоративті және институциалды меншік келеді деген. Олвин Тофлер жалпы қоғамдық байлық жасау өндіру тәсілі қалыптасады деген. Құрметті студенттер, осы слайдта Олвин Тофлер, американ социолог және информациялық өркениет деген концепциясын негізін салушы. Олвин Тофлер электронды коттедж үй жұмысы компьютерде мультимедиа телекоммуникация қолдану арқылы жүзеге асырады деген. Құрметті студенттер, Олвин Тофлер осы қоғамның дамуына бірнеше типтерін көрсетілген. Біріншісі аграрлық революция туралы, екіншісі өнеркәсіп революциясы, үшіншісі информациялық революциясы деген. Бұл деген информациялық қоғамға келетін. Қысқаша сипаттамасы. Назар аударыңыз. Келешекте супер индустриалды қоғамға келеміз деген Элвин Тофлер. Болжам бар, ал біз оны информациялық қоғам деп атаған жүн көреміз. Құрметті студенттер, назар аударыңыз. Рефлексия. Құрметті студенттер, енді мен білемін осы дәрістің нәтижелері. Жауап бересіз. Құрметті студенттер, бекіту сұрақтары, назар аударыңыз, силабусты көрсетілген, дайын болыңыз. Құрметті студенттер, осымен дәрісіміз аяқталды. Осы слайдта ұсынылатын әдебиет тізімі көрсетілген. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, назарларыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыз.